Талапты бала талпынған құстай. Дария Тұрарқызы облысымыздағы дарынды оқушыларымыздың бірі. Ол білімен өнерді қатар алып келет, бала құқын қорғау үсінде де алғы сапта. Дарынды оқушының бүгінгі жетістігі туралы әріптесім Дархан Мектепбай айтып береді. Қазақтың қара домбырасын серігетіп, әуелетіп ән салған Дария бірнеше байқауда топ жарған, төлімізге өзі көрсеткен жүлделер куә. Бірнеше рет еліміздің үлкен сахналарында өнерін паш етті, қол өнермен де айналысады, ал сабақта үздік оқушылардың қатарында. Негізінде қазір мен физика, математика, үміт education орталығында сабақ алып жатырмын. Өзіме қатты ұнайтын пәндер физика, математика пәндері, осы технологиялық сабақтарды өте қатты жақсы көремін. Әсіресе алгебра, геометрия деген сабақтардан үздік оқушымын деп айтуыма болады. Дария Тұрарқызы қоғамдық жұмыста да белсенді. Ол республикалық балалар құқығын қорғау өкілдігінің Ақтөбе облысы бойынша ұлан басы болып сайланған. Бұл дарынды оқушыға берілген үлкен жауапкершілік. Баланың жалпы өміріндегі қауіпсіздік, және екіншісі, мен және менің мамандығым қазіргі кезде балалардың арасындағы ең үлкен бір проблемалардың бастауы болып отырған, және егістер бастамасы, жалпылай айтқанда, волонтерлық жұмыс, балаларды жақсылыққа қарай тарту, сол волонтерлық жұмыстарды игерту, және одан кейінгі, бізде бала және әлеуметтік желі. Қазіргі кезде кибербуллингке ұшырап жатқан қаншама балалар бар. Солардың өміріне ең болмаса 1% септігімізді тигізсек, ол біз үшін үлкен қуаныш. Мектептің мақтаныш атанған Дария республикалық түрлі басылымдарға мақала жазып тұрады. Айгөлек журналының редакторы Қымбат Әбілдинадан марапат алған. Мектеп мұғалімдері оқушының жетістігін мақтанышпен айтады. Республикалық деңгейде қазіргі таңда ол бірнеше басшылармен интервьюге түсіп, онлайн да, офлайн ма, неде де, деңгейде де жаңағы өзінің көрсеткіштерін көрсетті. Сонда салға Асхат Аймағамбетов мырзамен, Аружан Сайынмен бірнеше кездесулер өткізді. Оқушылар арасында мектебімізде өзін-өзі басқару парламентін басқарып отыр, балалардың өз пікірін айтуға, өз құқығын қорғай алуына үлкен үлесін қосып отыр. Бірнеше өнерді бойына тоғыстырған Дария сыныптастарына да үлгі болып келеді. Ол өте талпынды, ақылды қыз, активная деп айтсам болады. Осы мектептің бала құқығын қорғаушысы деп айтуына да болады. Өте талантты әнші, осындай қоғамдық жерлерде көп өзін көрсете біледі. Біз осындай Дария деген қыздасын біз мақтанамыз. Дария есепкеде жүйрік, сынып жетекшісі оның математикадан үлдіге екенін айтады. Бүкіл олимпиадалардың жүлдегерлері деп айтуыма болады. Математика пәні ретінде осы математикадан барлық тақырыптар меңгеріп, есептердің бәрін шығару жағынан шапшан, өте шапшан шығарып, ең бірінші орындап осы жоғарғы бал алып отырады. Білім мен өнерді ұштастырып, өз қатарына үлгі болып жүрген Дария облысымыздағы дарынды оқушыларымыздың бірі. Үлгілі шәкіртінің жетістігін мақтан еткен ұстаздары одан үлкен үміт күтеді. Дархан Мектепбай, Данияр Матқұлов, Ақтөбе телеарнасы.